Биыл Семей сынақ полигонының жабылғанына 30 жыл толады. 40 жыл бойы қазақ даласын дүрсілкіндірген атом аждақасының үнін өшіруде елбасының еңбегі ерен. Жарылыстар тоқтағанмен атомның жанға да тәнге де салған жарасы жазыла қойған жоқ. Қазір еліміз әлем алдында жаппай қырып жою қаруынан бас тартқан мемлекет ретінде беделге ие. Оған тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың батыл қадамы арқасында қол жеткіздік. Кентау қалалық ішкі саясат бөлімінің ұйымдастыруымен Семей ядролық сынақ полигонының жабылғанына 30 жыл толды. Семей сынақ полигонына қатысушы ардагерлеріне қала әкімі Дәурен Махажановтың алғыс хатын табыстау рәсімі өтті. Қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы Төрехан Сүлейменов аталған сынақ полигонына қатысушы ардагерлермен атқарылып жатқан жұмыстар барысына тоқталып өтті. Қала әкімі аппаратының басшысы Амалбек Дәркенұлы ардагерлерді алғыс хаттармен марапаттады. Сонымен қатар Семей ядролық сынақ полигонының жабылғанына 30 жыл толуына орай шығарылған мерекелік медальдарын сый-сияпаттарын табыстады. Құрметті бүгінгі жиынға қатысушылар, құрметті ағалар, мына биыл Семей полигонының жабылуына 30 жыл және осы мерекемен тұспа-тұс жүретін ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Семей полигоны жалпы бұл кеңестік кезеңдегі үлкен бір адамзатқа жасалған, жер анаға жасалған үлкен бір қасиетті кезең. Оның зардаптары әлі күнге дейін сол аумақта сол аймақта кейіннен кезінде үлкен қасірет алып келді. Және сол алаңда сол оттың ортасында сол эпицентрге тікелей жана ма сіздер де қатынастыңыздар. Сондықтан мына елбасының Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен осылай мен Семей полигоны 1991 жылы жабылған болатын. Бұл енді бұл Семей Невада қозғалысы, ол жердегі барлығы сіздер оның бәрін куәгерсіздер, сіздер оның бәрін білесіздер. Мына сол бір Семей Невада қозғалысы, сол бір полигонның жабылуы, сол бір қасіретті кезеңде біздің ел тәуелсіздігінде еліміздің тәуелсіз ел болуына да үлкен бір сол кезде мен ойлаймын ықпалын жасады. Мына сіздер де төрағанда басшылар айтып жатыр, куәгерсіздер, куәгерсіздер. Енді тәуелсіз елдің Қазақстанның даму бағыты бейбіт атом, оның ішінде мына Қазақстан әлемдегі 4-ші ядролық арсенал болды тәуелсіздік алған кезде. Бірден соң бейбіт түрде ядролық қарудан бас тартты. Мереке құтты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын, барлық жақсылық тілейміз. Әркез әкімдікпен халықтың ортасында осындай қоғамдық бірлестіктерді маңызды қызметке тарта береді. Мына осы қоғамдық бірлестік ретінде, ұйым ретінде мәдени спорттық іс шараларды ұйымдастырып, өздеріміздің әдемі қартайдың дейді ғой былайша айтқанда, осындай бір өмірдің кезеңіне келген кезде бір бірлерімізді осылай жиі қауышып тұрып, осылай жүздесіп тұрып, жылы-жылы тілектер айтып, осындай кездесуге қалай көп болсын. Еңбектеріңіз ұмытылмайды, еңбектеріңіз өлшеусіз. Баршаңызға рахмет. Не деген барлықтарыңыз белгілі, қанша жарылыстар болды, солақай саясаттың арқасында бірнеше зардаптар болды. Сол жерде бізде мына қала бойынша Семей қозғалысының 137 адам бар тіркелген базада. Солармен соның ішінде мынау өздеріңіздің төрағаларыңыз Рустам Мырза мен және мынау мүгедектер қоғамы облыстық қоғам төрағасы Жора Қажа мырзалармен ақылдаса отырып, ішінен өздеріңіздің шешімімен мынау белсенді деген өздеріңізді жинап отырмыз. Бұндағы бірақ мақсат, қала әкімі енді мен айтып кетейін, қазір шұғыл кеңес болып қала тұрып қалды. Сондықтан да осы кездесуді қала әкімі аппарат басшысы Амалбек Дәркенұлына тапсырды, ол кісі қатысып отыр. Енді біздің бірғана мақсат, ол бүгін сіздерге алғысымызды білдіру, мүшелі кішкене пікір алмасу және де қала әкімі атынан марапаттау рәсімін өткізіп жіберу. Онда былай қояйық, өтініш сіздерге. Амалбек Дәркенұлы мен кішкене ғана бір жалпы ақпарат беріп кетейін, бір екі минуттық осы мына қоғамдармен жұмыс жасалып жатқан жайында. Мені шырайым отырып айта берсін болса. Онда құрметті мынау ардагерлер Семей қозғалысын. Өздеріңізге белгілі, қысқаша ақпарат болса, біздің қалада көптеген қоғамдық ұйымдар бар. Оның мынау ардагерлер ұйымы бар,
қалалық ардагерлер ұйымы тұсынан әкелер кеңесі, әжелер кеңесі құрылған, қалалық ақсақалдар алқасы бар. Қалада сосын және де мына Ауған соғысы, Чернобыль ардагерлері, мына өздеріңіз, мына Семей қозғалысы, 90 оқиғасына қатысушылар және де мынау қалада 5 ұлттық мәдени орталық жұмыс жасайды. Мына өзбек мәдени орталығы, славян, кәріс, неміс, татар, башқұрт орталықтары. Сонымен қатар 60-ға жуық үкіметтік емес ұйымдар жұмыс жасауда. Бұлардың барлығымен осы қала әкімдігінің қалалық ішкі саясат бөлімі біз бірлесе жұмыс жасап жатырмыз барлықтарымызбен. Адамды жайып кеткен барлық ұйымдардың өздеріңізбен ақылдаса отырып, осы жылдың басында қала әкімімен жоспарлар бекітілген, жылдық жоспарлар. Сол жылдық жоспар бойынша өздеріңізбен жұмыс жасаудамыз. Жаппар Ержан Құсейін. Отанымыздың болашағы жастарды патриоттық рухта тәрбиелеу істерімен қоғам игілігіне бағытталған ерен еңбектеріңіздің өзіндік үлесі зор. Осынау игілікті істе қанатыңыз талмай, қажыр қайратыңыз қашанда арта берген. Ел игілігі жолында қажырлы еңбегіңізге толық айтамыз. Өзіңізге мықты денсаулық, отбасыңызға бақ береке тілеймін. Сізге ниетпен Кентау қаласының әкімі Дәурен Сәбитұлы Мұхажанов. Ораз Иманқұлұлы. Мына бүгінгі күні Семей полигонының жойылғанына 30 жыл аталып өтіп жатыр. Ол үшін қала әкіміне, қала әкімінің орынбасарларына, депутаттарымызға, әсіресе мына іс саясат бөлім басшысы Сүлеймен Төрахан Жақашұлына айтар алғысымыз мол. Осындай іс-шара сол кісілердің арқасында өтіп жатыр, бірлесіп қоян қолтық жұмыс істегеннің арқасында өтіп жатыр. Сондықтан мен қазіргі таңда өте бақыттымыз. Кентау қаласында 25 жылдыққа арнап мектеп қойылған саябақта Ходжанов атындағы. Бүгінгі күнде өте мына пандемияның уақытысында, індеттің уақытысында өте жақсы аталып өтіп жатыр. Алда да жақсы күндер келе берсін. Мына індеттен аман есен тез құтылайық. Сонан соң спорттық шаралар, басқа да шаралар өте беретініне мен сенемін. Бүгін мынау Кентау қаласы әкімдігінің қолдауымен, аппаратының қолдауымен, ішкі саясат басшысының қолдауымен Семей ядролық полигонының жабылғанына 30 жылдығына байланысты жиын өтіп жатыр. Құдай қаласа қазір жиын өтті міне. Сол іс-шараны Семейге қатысқан, зардабын шеккен, әскери полигонда болған қызмет атқарған 2 жыл сол зардаптарын, солар жігіттерінің еңбектерін атап өтейік деп шамалы сый-сияпат мерекелік несін ілтипаттарын көрсетіп жатыр. Сондықтан бұл кісілерге өз атымыздан Семей Невада полигонының Түркістан облыстық филиалының төрағасы ретінде өзіміз алғысымды білдіремін. Өз атымнан бізге Семей полигонында 2 жыл әскер қатарында болған әскери қызметшілердің қызметте болған азаматтардың атынан алғыс білдіремін. Осы әскер қатарында ол зардап шеккен азаматтарды мерекелерімен атап өте отырып залдағы солардың мерекесімен құттықтай отырып, мереке деген мереке емес, әрине бұны атап өте отырып, ол кісілердің еңбектеріне денсаулықтары зор болсын деп, семьяда бақытты болсын. Бұдан зардап шеккендердің қазір соғыс кезінде, қазір менде список бар, мысалы жыл сайын жаңартып отырамыз, бір 4-5 жылда қатарымыз сиреп бара жатыр. Мысалы менде өзімізде бір әскери қатарда болған 15 жігіттен қазір 3 жігіт қалдық, бір әскери бөлімде болған. Сондықтан оларға денсаулық, бақыт, береке тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет. Және тағы да мына әкімшілік тарапынан көрсетіп шыққан іс шараларыңызға алғыс білдіреміз. Семейдің атынан рахмет.